Баршаңызға қайырлы күн. Менің арнама қош келдіңіздер. Сіздермен бірге Эльмира Мажитқызы. Өте дәмді, қамыры жұмсақ, жарты сағатта дайын болатын пирогқа рецептін іздеп жүрсеңіз, дәл осы видеоның соңына дейін көріп, дәл осы рецепт бойынша сіз де дайындап көрсеңіз болады. Өте керемет, дәмі тіл үйіретін пирог дайындай аласыз. Керек заттарды описание бөліміне жазып қалдыратын болам. Алдымен ыдысымызға кішкене зәйтүн майын құйып, жуаны және 40 қабатты ұзыншалап турап алып, татымына қарай тұз қосып, кішкене бұқтырып алдым. Дайын болғаннан кейін, менде енді қуырылған картоптан бір тәрелка картоп қалған, соны қосып, татымына қарай қара бұрышты қосып, араластырып дайындап алдым. Енді қамырын ұн сеуіп отырып, осылай жұқалап, қамырын жаятын боламыз. Дайын болғаннан кейін, противеннің үстіне пергамент қағазын төсеп, жайылған қамырымызды осылай әдемілеп саламыз. Енді арасына дайындап қойған салмасын бір тегіс етіп жайып шығамыз. Көріп тұрғандарыңыздай, қуырылған картоптан, желінбей қалған картоптан осындай екінші тамақ түрін жасауға болады. Салмасын салып, енді үстін екінші қабатын салып, жан-жағын әдемілеп, ашылып кетпейтіндей етіп бүріп алдық. Одан кейін үстіне бір жұмыртқаны жағып, пирогтың ортасын кішкене тесіп қойдық. Енді қызып тұрған пешімізге пирогты салып, жарты сағатта өте дәмді, дәмі тіл үйіретін осындай керемет пирогымыз дайын болады. Көріп тұрғандарыңыздай ас болсын.